Туған жер тұғырың дейді ұлтымыз. Бұл сөздің үлкен тарихи мәні бар екені айтпаса да түсінікті. Саналы адам үшін кіндік қаны тамған өзі туып өскен жері қымбат. Өйткені оның саф ауасымен демалып, тау бесігінде тербеліп, өсіп жетіліп, білім алып саналы азамат болып қалыптасады. Сол адамдардың бірі ретінде мен өзімнің туып өскен жерім Талдыбұлақ ауылының тарихын болашақ ұрпақтарға насихаттауға қажет деп таптым. Родина – это слово имеет огромное историческое значение. Для сознательного человека место, где он родился и вырос, дороже всего. Ведь это место, где он дышал чистым воздухом и получил первые знания, стал гражданином своей страны. И я вырос в прекрасном селе Талдыбұлақ. Я считаю, что будущее поколение должно знать историю своего села. Homeland says about the nation. It's clear that this word has great historical significance. For a reasonable person, the place where the soaps was burned and raised the expensive. As one of those people, I found it necessary to confirm the history of my native village Талдыбұлақ for future generation. Ауылымда тарихи мүсіндер орналасқан. Ол Қырғыз Алатауының сандық жайлауында. Онда зиялы ата-бабаларымыздың қайтыс болғаннан кейін жерлейтін сағанасы бар. Бұл сағана ежелгі сақ, ғұн тайпаларының хандарын, батырларын жерлеген зират. Сол зират басына тас бейне қойып отырған. Археологиялық зерттеулер жасап, тіркеуге алынған 127 бейіттер белгілі. Археологиялық институттың ғылым қызметкері Айман Досымбаеваның экспедициялық жұмыстары жүргізіліп, осы өңірдегі түркі ғибадатханасын көріп, тағы да сол тектес үш ғибадатхананың орнын тап. Ғибадатханалар ежелгі заманда ерекше мәдениеттің болғанын аңғартады. Тарихты тану болашаққа қадам басудың үлкен жолы. Возле моего села есть множество мест, по которым мы знаем прошлое села. Здесь похоронен сакские и гунские ханы и батыры. На местах захоронения стоят памятники родных эпохах. Археологические экспедиции открыли миру более 127 захоронений под руководством Айман Досымбаевой, научного работника археологического института, проведены исследовательские работы. Знать историю своей земли – первый путь в будущее. The historical sculptures in the village have a grandson who has buried after the death of our smart ancestors in the Kyrgyz zone of the Kyrgyz Alatau. This is a grave cemetery built with ancient kings and the tribes of Han tribes. They shot a stone quill in the same cemetery. Famous archaeologist Айман Досымбаева studied these monuments. These monuments indicated that in ancient time there was a special culture. History is the future.